Бисмиллахиррахманиррахим. Аға, негізі билік ол халықтың рухани айнасы. Қандай рухани деңгейде халық, сондай билік болады. Иә. Дұрыс па? Ол әрине, мынау жалпы мынау қоғамды барлық нәрсе өзі үш негізден тұрады. Адам өзі жаннан, тәннен тұрады, сосын өзі рухтан тұрады. Рухтан, енді рухқа осылай, осы сияқты әр нәрсе үш негізден тұрады. Өмірдің өзі мысалы өзі үш кезеңнен тұрады. Жастық шағың болады, орта жас болады, күн қартаю болады. Осындай қарап отырсаң, уақыттың өзі үш түрлі жүйеден құрылады. Ол күн, ай, жұлдыз. Бірінсіз уақыт болмайды. Сол сияқты енді ел білеушінің де бұна қазір халықтың жағдайының өзі біздің әл ауқаттық жағдайымыз бар. Біз өзіміздің кәсіптік, өндірістік, мына дамыту, осы қалай шаруашылығымыз, осының бәрі оны әл-ауқаттық жағдайымыз бар. Бірақ біз не істейміз, мұны әлеуметтік деп атағанымыз, сосын әлеуметтік жағдайымыз бар. Әлеуметтік жағдайымыз бұл біздің рухани құндылығымыз, біз адамдығымыз. Осы оны біз әлеуметтік жағдай деп атайтынығы. Сосын енді тек қана дүниелік емес. Дүниелік емес. Бұл дүниелікке ешқандай әлеуметтік деген жалмайды. Әлеуметтік бұл біздің рухани құндылығымыз. Онда әлеуметтік жағдай деген социальный дүниеге байланысты. Иә, енді сонымен байланысты енді тағы да біздің адам бұл өмірге келгеннен бәр нәрсенің бәрі өсіп өніп көбеюімізге бар. Біз мына дүниені қанша көбейтіп жинап, бәрі осындай керемет бір жақсы жеңіл тұрмыс әл-ауқаттығымыз жартатқанмен біз өсіп өніп көбейе алмаймыз. Себебі біздің әлеуметтік жағдайымыз, ішкі рухани дүниеміз дұрыс болмаса, біз бәрі көбейіп жанын тежелеміз, яғни адамдығымыздан. Сол сияқты біз енді әлеуметтік жағдай деп тек қана бұрынғай ол адамдығымызды арттырамыз деп ол сонымен ғана шұғылданып кетсек, біз ондай жағдайда біз әл-ауқаттық жағдайымыз төмендейміз. Бәрі аштыққа ұшыраймыз кезінде қазақ халқы осындай жағдайға ұшыраған. Аштық болған неше түрлі. Біз өткен әлеуметтік жағдайдан ойлап кеткенімізді, бірақ әл-ауқаттық жағдай мынау заманға қарай мынау өндірістерді дамыту, заманға қарай шаруашылықты дамыту, осылардың бәрін тастап қойғанымызда біз осындай тежеулеп қалып орыс мемлекетіне бодан болу, сол арқылы біз мына білімді, кәсіпті меңгеру, қыз балдарымыз оқыту, осылардың бәрі біз орыс мемлекетіне бұл әл-ауқаттық жағдайымызды жақсарту үшін керек болды да. Яғни бірінсіз бірін болмайды. Сол сияқты енді елбіліктің өзі, елбілік халықтың ол айнасы. Халық айна ол тікелей айнасы емес. Елбілік деген халықтың арасынан тікелей шықпайды, ондай ол мүмкін емес. Да? Қой бағып жүрген адам сен барып елбасшы қойылмайсың. Бұл үшін ортада біз білім болу керек, біз онысы өндіріспенен барлығын меңгерген ортада ортақ қауым, ол білімді қауым біздің. Оған біздің мына философия мектебіміз, мына институттарымыз, мектептеріміз бәрі соған кіреді. Бұл яғни бір жағынан біздің бұл ортасы ең негізгі несі біздің әл-ауқаттық та әлеуметтік жағдайымызды тең ұстайтын осы орта топ болу керек та. Бірақ сол біздің орта топымыз алтта қазір осы қалыптасқан философия мектебі бұл әлеуметтік жағдайды ұмытып кетті. Барлық адамның бақыты яғни кәсіппенен, білімнен тұрады, әл-ауқаттан тұрады деді де соңына түсті. Биліктің бәрі енді соны істеп кетті. Қазір айналып кеткен билік енді біз әлеуметтік жағдай ұмытып біз сосын барып қайда адамның мына негізгі құндылығы бірін бір ұғыну дегенді бәрін жоғалтып алды да біз өзі сол ұғынатын әлеуметтік нәрсе неден тұрады ол қалай болады дегендердің бәрін сол көріп та дініміз арабтан келді ананың бәрі жан жақтан алды да біз соларды пайдаланып та бәрін өзгертіп жібердік. Яғни қазір кез келген сөзді біз мына өзіміздің мүдемізге оп-оңай пайдаланатын болдық. Егер де сен дінге жаңа бір дінде бір алдар болсаң бол сен мазхабтың қағидасымен үшін серік қостың. Я бір кішкентай былай басып бір қадам бір қағиданы алып келсең шерік қостың дейді да. Оның өздері де білмейді серік пен шерікті. Өйткені оны біз философия мектебін зерттеп оны ұғым бәріміз ортақ ұғым ұсынмағаннан кейін қазаққа тән ұғым болмаған сондай. Сосын алды да енді алланың негізгі беретін адамға құндылықтарының бәрін соны нұрлы жол, нұрлы отан, нұрлы аспан, нұрлы әжетханаға дейін нұрлы завод осындай болып кетті де мінекей біз ұғымсыздықта тұрады да енді қазір біз айналып келгенде ғылымсыз хайуан елге айналдық. Енді осындай біз хайуан елге айналғаннан кейін біздің енді қалай біздің бізді адам басқарады? Адам басқара алмайды.
бізде солдық дәрежеде жынды хайуандық деңгейдегі қазіргі Нұрсұлтан, бізді осы уақытпен басқан Нұрсұлтан, яғни ауызқан арыстандар тобынан, яғни хайуандық тобынан, өзінің әл-ауқатты қуаты сол хайуандық тобынан болды. Тек қазақты қазір тек білмен ғана осындай дүниемен ғана біз осыны ұлт қалтын сақтаймыз, біз әлемге осындай танымалдығымыз деп адасып келдік те енді оның артына біз енді жаратылыстың мына қозғалыстың заңына ашықтан ашық қарсы шықтық, яғни бұздық. Біз шынкі тек қана пайдаланушы елге айналдық, жақсын жейміз, жаман шығарамыз. Біз мына табиғатымыздың қазіргі бүкіл өсімдіктен баста, бүкіл хайуанаттар, бүкіл мына ауа райының бәрі адамнан шыққан қуатқа, жанға тәуелді екенін біз ұмытып кеттік. Біздің өнімізге сүйікті табиғаттың мына қара қуатты көбейткеннен кейін, тепе-теңдік бұзылғаннан кейін қазір осындай мына рухани дағдарыстар басталды. Яғни барлық нәрсе неден басталды? Қазір біздің ақшаның құнсыздануы, барлық нәрсе ол негізгі тағамнан пайда болды. Біздің тағамдарымыз қымбаттады. Біздің мына энергетикалық мына қуаттарымыз пайдаланатын, осылардың бәрі қымбаттады. Қымбаттау себебіне біз өзіміз соған ықпал етіп отырмыз да. Біз бұдан енді ешқашанда біз қандай билік ауыстырайық, билік қалымсам, бұдан енді дағдарыстан шыға алмаймыз. Билік рухани адасты. Адасты, рухани адасқан ол тіптен ұлты рухани адасты. Адастырған, адасқан, өздер адасқанына қоймай, бұл қана сонда енді осында билік басына келгеннен кейін бұлар өздерін енді тәңір қып алды. Яғни тәңір қып алды да, енді қазір біздің тәңіріміз осы уақытқа дейін қазір президентіміз бе, ол саған дініңді де түзеп береді, сенің дініңді де басқарады. Яғни барлығы жағын енді ол саған мына өндірістік әл-қуат жақсартындыған көз жеткізді ғой сендерін. Енді қалғанда сенің әлеуметтік жағдайың бәрін мен жақсартанды осындай жеткізді. Құдайға ашық ортақ қосушы елге біз айналып болдық. Сонан енді оның жауабын алып отырмыз. Ол жауап неден болды? Бұның жауабын қазір біз мына табиғаттағы болатқан көріністермен қарап отырмыз да, мына кеше ыстық аптап, осында кеше арыстарда болып жатқан жарылыстар, су апаты, түрлі апаттар, бұлардың бәрі сыртқы бейнесі ғана. Ішкі дүниесінде біз қырылып жатырмыз кәдімгі. Ол Ауғандағы, Сириядағы соғыстың әшені. Біз қазір қазақ халқы өзінің жанын жоғалтып қырылып жатырмыз. Яғни біздің ана үлкендеріміз өзіміз баламыздың, немереміздің, шөбереміздің болашақ тағдырында алатын қуаттарды енді олтырған, енді тағдырда қуат қой жазылған. Соны біз өзіміз шошқаса жеп жоғалтып жатырмыз да. Біз балдарымыз енді осылай жүріп өткен, бірақ ертең оның тағдырда алатын несібесі таусылғаннан кейін олардың ертең 40-қа толмай 40-қыршынан қиылады, әртүрлі апаттан бала мына өнім бере алмайды, ертең немереңнен ары қарай сен төгіп тегін тоқтайды деген бұл ұғым мүлде жоғалып кетті. Қорқыныш жоқ бізде. Біз ешқандай қорықпаймыз да. Біз осында қазір көбірек бір бай болсақ, бір жерге жинасып бір завод салып қойсақ болды, сонымен біз енді тегіміз осы керемет кәдімгі бала шағамыз өзін өзі көбейе беретін сияқты. Жеті ұрпақтарымызға шейін жетеді. Жетеді дегендей болатын. Бірақ оның бәрі біз жалған ұғым екенін енді әл аз ғана топ түсініп, топ қалыптасты. Қандай жағдайда болсын, бұндай жағдайда сол осыдан өзін құтқаруға тұратын топ болу Алла Тағаланың нұсқауымен ол қалыптасу керек. Сондай өз азғана топ қалыптасты. Ол қазір міне біз өзіміздің Тылсым, Ата жолы, сұхбаттар тобы шықты. Біз қазір әлеуметтік топты қалыптастырдық. Бұған келгендердің көбі енді 90% бақытсыздар. Яғни олар ізденіп жүрген, олар мына дүниеден де көрген, әр жерден сөйтіп бұнан ен шығар жолды іздеп, сондай өздері тынышсыз, сондай жандарының қапасқа түскендерін маған сөйтіп келіп қосып жатқандар. Осындай біз енді көбейе береміз. Осылай арқылы біз енді соның кілтін тап үлгісін көрсетіп жатырмыз. Адам қалай бақытты өмір сүруге болады дегенді мысалы қазақ халқы. Яғни ол сізге келетін жол ол деген өзіне сұрақтарды тала алмады. Мысалы мен мешітке бардым, неге менің інілерім қайтыс болып жатыр дегенде деген айтады, Құдайдың жазғаны дейді. Мен оның қанағаттанған жоқпын, іздеп сізді таптым. Солай келіп жатыр ғой. Яғни мына қоғамнан өзіне сұрақ жауап таба алмағасын сізге келіп жатыр. Енді сен көрдің бе, сен өзің тұқымдағы әлеуметтілік жоғалып кеткен. Әлеуметтілік жоғалып кеткен, яғни сол саған мына бастапқы сенің жаның қай жақтан келді? Сенің қазір соған рухани азықты беретін жүйе үзіліп қалған.
Сондықтан оны Құранда айтқан, сендер өздерің қауым түземесіңдер, Алла сендер түзеуші емес деген. Сондықтан сен енді сен өзің қауымды түзеуге шықтың, енді сенің әл-ауқатыңды артып атыр бірте-бірте. Соған байланысты. Көрдіңіз ба? Бұл жерде екі бағыт бар. Сен мына өзіңнің дүние байлығын әл-ауқатты арттыру арқылы сен өзіңді бір жалған, жалған бір бақыттылық сезім байлап боласың. Өйткен сенде машина де бар, сенде дүние де бар, не ішкің керек, не жегің керек, өзің кәдімгі сол, бірақ бұл оның ол хайуандық тұрғыда екен, сен жануарлық тұрғыда оны сезінбейсің. Екінші жолы бар, сен бұл қандай осы сынағына, осында қиындықтарға төзіп, қанаға шүкірмен, сен өзіңнің ата-бабаң, әруақтарың осындай жарыққа шығып, әлеуметтілігіңді арттыру арқылы енді саған Құдайдан өзі өзгермейтін несібе келе бастайды. Яғни берекет келеді. Қандай табыс тапсаң да, сенің үйіңде берекет бар, жүрегің тыныш, енді сен ғана жұрттың қарап, бақытсыздарға қарап барып, сені салыстырмалы өзің бақыт сезіне бастайды. Бұның бәрі салыстырмалы. Бақытсыздарға қарап, сен өзіңді бақытты сезіне бастайсың. Ол бақыт деген өзінде ол. Ертең сен әбден қартайып, оз әл қуатың кетіп, сөйтіп барып, сен соңына қараған кезде, сол кезде барып түсінесің, балдарыңа сен не бере алдың, қандай тәрбие бердің, оның қандай адамдықтың арттыра алдың, соған қарап, сен өзіңді бақытты бақытсызың сонда түсініп аласың. Яғни, саған берген жер бетінде қысқа өміріңдегі миссияң, яғни, сол сен жобаңды атқарып болдың. Сонда түсінесің, мінекей мен шынымен адам сияқты өмір сүре алдым деп. Ал енді сен әл-ауқаттылығың сонда жолында жүрген кезде, ең соңында саған ауру келеді, азап келеді, қиындық келеді, өзің тұқымын тоза бастайды, мына ұрпақтарың өзің азғындаған түсінесің, ақылың соған жетеді, сол кезде барып сен өмірден жылап өтесің. Мен не білдірдім деп. Міне қазіргі жағдайда біздің Нұрсұлтан Назарбаевтың жағдайы осындай дағдарысқа ұшырады. Яғни ол енді түсінікті. Енді келесі тақырыпқа көшейік. Тән келесі тақырып енді деген бәріміз жаңа айтып жүрсіз, жаңағы интернетте де хабар жүріп жатыр. Елбасы, яғни Назарбаев ауырып қалды деп жатыр. Қыспақта дейма біреулер деген өтіп кетті дейді біреулер жаңағы деген. Егер де Назарбаевтың беті бері қараса, тәубеге келсе, құтқаруға бола ма? Мемлекетті де, оны да. Жалпы сол Нұрсұлтанға осыдан 7-8 жылдан бері бұрын екеуміз көп кездесетін тұрмыз. Көп жобаны түсірді. Мына Путинмен бәрін кездестіріп, мына бір лабиринт дейді ғой, сондайдан өткізіп, сонан мен бір жол көрсетіп, сонан Назарбаев осы шықты алдынан, соны көрсетті. Яғни дегенден біздің сол Нұрсұлтанда осы рухани көшбасшы болып, қазақ халқын әлеуметтік тұрғыда алып шығады деген, осында алып шығуға деген оған жоба түсірілді. Бірақ оны қасында жүрген өзің мына көмекшілері, өзің сенген, өзің жинаған қарамына қызметкерлер оны атқарттырмады. Оны мына тұрған парламент Нұротан атқарттырмады. Барлығын Назардың бәрін қалайда мынау елдің әл-ауқатын жақтарға біз қалай жеңіп тұрсың соған аударып жіберді. Солар өзара дүние байлық жарысын. Сонан кейін осында 5-6 ай бұрын тағы да түскен. Енді сол Назарбаев ауырады. Яғни ауырады, оған шетелдің дейсің ықпалы болады, бірақ сонан шыға ала ма, шыға алмай ма деп, сонан кейін тағы да сондай тағы уақыт беріледі деген. Сол бұрынғы осыдан 7-8 ай ма 5-6 ай бұрынған түскен ақпаратқа қазіргі тіреліп тұр ғой, енді жоғалып кетті, біреулер өлді деп жатыр, біреулер бізге осы ақпарат келді, бірақ айналып келгенде Назарбаев қазір енді сол ол тірі болғанның өзінде де ол тірі емес. Яғни өз ол жаны сондай тергеуден өтіп жатыр. Ондай жағдайда адам я адам емес, я дейміз тек әшейін тұрады, тамақ ішеді, жүреді, бірақ онда өзінің ойлау, есту бар қабілеттер жойылып кетеді да, ол жанмен байланысты ғой. Сондай жағдайдан егер де осындай жағдайдан қайттан енді үкім түсіп, оның жанын тазартып өзіне қайтып беретін болса, қайтып беретін болса, ол кезде ол ойланып, бұл қазақ халқының өзінің мына жіберген қателіктен түзеуге мүмкіндігі бар. Яғни ол кеңесші болып отырып, елбасына кім бұны алып шыға алады екі жағын? Әл-ауқаттылық пен әлеуметтілікті екеуін тең ұстап, сонымен бірге қазір біздің іріп шірілген білімді қоғамды бұны рухани эволюция жасап тазарту керек. Анау отырған жалған ғалым, тарихшы, жалған дегеннің бәрін оның бәрінен мына кәдімгі емтиханнан өткізіп тазарту керек та. Оның орнына жастар қайда келу керек? Жастарды мына білімді сен емлейсің, әл-ауқатты арттырамын, жастарды ғылым білімге тарту керек. Міне сол жас ғалымдар, олар ізденеді.
ол тарихта ізденеді. Ол біздің тарихымызды, ол ерінбей дала кезіп, осының бәрін әлемдегі бар ғылымдар жинап, бір шол ғылымда жаңалық ашу керек та. Осындай қазір жастарды биліктейміз, жастарды қазір біздің мына философияға, ойшылдыққа, жастарды біздің тарихымыз зерттеуге, жастардың біз мына қазіргі халық қазаққа біз осындай жерге біздің әлеуметтігіміз жалған соң біз қорқақ қалыппыз да. Өзіміздегі барды тәжірибе қорқақ болып кеттік. Өте қорқып өткені ақылымыз жоғалып кетті. Ақыл неге жетпесе, соған сона қорқақ. Азғандықтан қорқақ. Иә, рухани. Сондықтан қазір бізде барлық тәжірибе әлемде жоқ. Бізде бар тәжірибе. Яғни бізде әлемде жоқ ең ойшыл философтар шығару. Қазір біздің әрбір мына аққу сұңқар деген мына тарап жатқан олардың бәрі психолог. Олар ең жоғары дәрежелі психолог. Yeah. Сен кез келген адамның ішкі күйін саған ашып берілады және біз соған қуат қосып сол дағдарыстан шығудың жолын көрсете алады. Кез келген мысалы баланы қазір қандай осында ауру соның тәрбиелеу жолын көрсете алады. Қазір психологтар біз дайындап жатырмыз, осының бәрі тәрбиеден өткізу керек. Сонымен бірге қазіргі бізде мына көк пен аспанмен жалғанып ақпаратпен бұрынғы біз көк тәңірінің табыңға халық болдық деді ғой. Сол көк тәңірлік жүйе мол маңдай көзбен байланысты ғой. Сол маңдай көзбен байланысты біз кез келген мысалы мейлі математик, мейлі физик, мейлі мынау космос саласында ма, сол көкпен жалғанып әлемде жоқ құпияларды ашып біз Нобель сыйлықтарын қаны бүкіл Нобель сыйлығын жеуге мүмкіндік бар. Мен қазір мысалы ең аурудың осы барлық аурудың тарауы ол қан азуы. Сол қан азуы мынау не дейді, ол қант ауруы. Қант ауруы қазір ең болса әлемде сахарный диабет дейді ғой. Соның түр-түрі бар. Осы енді қазір Америка мақтанып жатыр. Біз дәрі ойлап таптық. Сол дәріні қазір тышқанға ектік, қант ауруы. Енді сонан тышқан жазылды. Енді соны біз адамға пайдаланамыз дейді. Яғни адамның хайуандануын онан сайын соны арттырамыз деп қуанып жатыр олар. Енді осыны қазір тәжірибе жасап, мынандай мына оны халыққа жырлау керек. Бір жағы бұны сүйінші деуге де болады. Бізге үкім келіп түсті. Мен бұл қан таурымен бұрын айналыстым. Оны қамшыдан жазылған көрдіп, талай алдын өткізіп, бірақ ол біз жеке-жеке адамдарға да? Ана өз ізденіп келеді. Соған ізденіп келеді, біз жеке сонымен ғана жұмыс істейтін едім. Қанты 12 болып келсе, 6-ға дейін түскенін көрдік. Күн бас аяқ бір жарым айдың ішінде. Қамшының арқасында? Иә, қамшының арқасында біз енді қағида, мына киім бар, қағиданы сақтап тұрамын. Енді қазір мынандай түсті. Енді бүкіл қант аурумен ауыратын адамдардың барлығын қазақ халқында емдеуге болады. Яғни өз емделе алады. Оның қағидасы бар. Оның қағидасы не? Бірінші, мына біздің қазіргі топқан әлеуметтік топқа қосылады. Біздің жетекшілер бар. Қазір 16 ма сондай болды, әлде көбейіп еді, 30-40 елі болып. Әр адамға бір-бір жетекші тағайындаймыз. Сол жетекшінің тапсырмасы менен ол киімін түзейді, ол мына дәретін түзейді, нені оқу керек, нені істеу керек, қалай тамақ ішу керек, осылардың бәрін өтеді. Дайындық. Сосын үйренеді, мына оразаны қалай ұстайды. Сонан кейінгі мына айдың хижра бойынша айдың толатын күні бар. Ай толады ғой. Сол күннен бастайды. 30 күн. Ораза емес. 30 күнді 10-ға бөледі. Оны енді өзі қан тауратын оны ораза ұстамын. 30 күнде 30 күнгі оразаны 30 күнді бөледі 10-ға. 10 күннен. Алғашқы 3 күнін. Бірақ киім мынандай болу керек. Қазір мен мынандай нелерді киіп отырмын ғой, бұл да шамалы жүнгімін. Киім киізден болу керек негізі. Киізден таза сондай киім кию керек. Аяқта мәсі болу керек. Алғашқы 3 күн сондай қалың киім терілуге тұрысу керек. Алғашқы бірінші 3 күнді. Сол 3 күнде тамақ ішпей бірыңғай мына әулиебұлақтарынан сумен ішеді. 3 күн сумен қоректенеді. Ол кетті ма, үш күннен кейін бір ақ мезгіл тамаққа көшеді. Қазақта негізінде бір мезгіл тамақ деген сөз біздің қанымыздағы мынау жемтік дейді ғой, жемтіктер. Бұл құрттар өзі 4-5 сағатқа есептелген. Олар 4 сағатта ашыға бастайды. 4 сағатта ашады да біз енді бұрынғы уақыттарда біздің бала кезімізде бізде түскі тамақ деген болмаған. Түсте шай ішіледі, бірақ тамақ ішілмейтін тұғын. Сол 8 сағатқа дейін созу керек. 8 сағат қылған кезде құрттар өзінен өледі. Өле бастайды, аштан өледі. Яғни адам өзін сол құрттар жеп қояды. Сондықтан не ол? Мына күнде бір мезгіл кешкі ғана тамақ ішеді, соған көшеді.
Ол енді кәдімгі бір жағынан анда түс, бірақ су іше береді. Ол орыз емес. Өйткені қантауырын су керек қой. Сол әуле бұлағына алдырған суды іше береді дейді. Сөйтіп 10 күн бітіре ме? 10 күн біткеннен кейін тағы 3 күнді жаңадай алады. Ашығады да, әуле бұлағының суыменен сөйтіп терлеп, үнемі терлеп жүру керек. Сөйтеді де тағы сосын тағы 7 күн сол суыменен бір мезгіл тамақпенен жүреді мінекей. Осылай 30 күн дарақтың кезде мына қан тауырынды еңден кейін тексеретін болса, қан тауырын мүлде кәдімгі ешқандай дәрісі өзіне жазбайды, тазарып шыға келеді. Бұл қазір түскен, сонан кейін мына екінші бір ауыр, мына спид ауыры бар. Осы спид ауырына осыдан бізге 10 жылдың аржағында оның да ем түсті. Осындай тәсілменен бұл енді мына түйемен байланысты, түйен жүн сонымен спид ауырында емдеуге болады. Түйемен қалай ол түйемен? Түйен мына түйенің түйе жүнімен, сон түйен мына түйенің өнімдерімен, мына түйемен жаңа шұбатпен сонымен байланысты. Сонымен бізге осы арқылы біз осындай қазақ елінде спид ауырынан емдейтін, қан ауырынан емдейтін біз әулиелі жерлерден бір ондаған 15 деген осындай халық емді сауықтыру орнын ашуға болады да. Осындай сауықтыру орнын ашып біз әлемнен қазір ешқандай турист қан жоқ, ақша деген ағылып құйылар еді да. Және қазақ халқында ешқандай қан ауыр деген болмайды. Міне. Өйткені ол өзін-өзін болмаса бір тәжірибе ретінде енді ол тәжірибе өткізейік десек, оны өткіздірмейді. Себебі неге? Біздің мына жазушылар қоғамдарынан бастап ақ қорқақ бар, ақылды қысқалып кеткен. Біздің мына ғалымдарымыздың ондай тәжірибе сауға ол бармайды. Ешқашан да. Бармайтын себебі ақыл жетпеген нәрседен қорқады олар. Олар қазір мына осы өздерінің мына тұрған дәрежелерінен өзінің қызметін айырып қалатындай болады да. Оны жасатқызбайды. Бұны енді мына біздің парламентімізді жасатқызбайды. Біздің. Бұның біздің қазір отырған мына ел білгімізді жасатпайды. Бұған енді мысалы ол Тоқаев та қарсы оған. Себебі неге? Ол жалаңбас жүргеннен кейін ол киім киген адамға бәрі ішінде қаршылықтады жүргенде. Өзі жалаңбас адам, өзі хайуандық деңгейінде адам, ана хайуан неден қорқады? Киім киген адамнан қорқады. Хайуан мына басында бөркі бар адамнан қорқады. Жалаңбас талып ұстайды. Сен ана басында бөркің болса, ана көп иттердің өзі қаймағат сенің. Оны жоламайды. Осында бұл киім, киімді емес, оны киімнің көрісі бар. Сосын, мына қазақта мынандай мақал бар. Тастан қына дейді, бастан бата дейді. Бастан бата деп неге айтады? Біздің қазіргі сөзіміздің пәтуалығы, қуаты бар, айын баспен байланысты ғой. Біз жалаңбас жүргеннен кейін қазір ақсақалдарымыздың да, біздің мына әжелеріміз де жалпы біздің еліміздің сөзінің пәтуасы жоғалып кетті. Сөздің пәтуасы жоғалғаннан кейін оның орындалуы да іске, амалға айналуы да болмайды.